Баршаңызға сәлем, сіздермен арайлым. Бүгін мен сіздерге алдағы 2 аптаға жасалатын тағамдардың ингредиенттерін бірге алатын боламыз. Ең алдымен овощной отделға келдік. Ол жерден мен қияр алдым. Қияр күнделікті салаттарға өте жақсы үйлеседі және өте дәмді. Екінші ол бізде помидор. Әрине, қияр болған жерде помидор да болады. Бұл түскі және кешкі тамақтар жасаған кезде қасына салат ретінде жасауға болады. Авокадо алдым. Авокадо адам денсаулығына өте пайдалы. Оның құрамындағы майлар өте адам денсаулығына қажетті. Киви алдым. Кивиді біз әртүрлі перекус уақытында жемістердің қасына қоямыз. 2 лимон алдым. Таңертең таңға астан бұрын лимон мен су қосып ішемін. Әрине, картопсыз овощной отделден шығу мүмкін емес. Сондықтан тамақ жасау үшін түскі асқа, кешкі асқа, қасына гарнирға, пюре жасау үшін картоп алдым. Сонымен қоса сәбіз алдым. Яғни әрбір алған заттарым менде шамамен 1 немесе 2 килограмм, өткені көп алсам, желінбей қалып қалады. Чеснок алдым. Чеснокты өздеріңіз білесіздер, өте пайдалы, кез келген тағамдарға қосуға болады. Борыш алдым. Бұл бізде мясо по-тайски тағамын жасаған кезде қолданамын. Банан алдым. Бананды таңға асқа, кашаға қосқан кезде өте жақсы үйлеседі. Мен әрдайым покупка жасаған кезде алдын ала тізім жасап алам. Сол тізім бойынша дүкеннен аламын. Және сіздерге де кеңес берем дәл солай. Келесі кезек ол бізде молочный отдел. Яғни біз жұмыртқа алдық. Бізге 2 аптаға шамамен осындай 1 лоток жұмыртқа жетеді. Және сарымай алдық. Сарымайдың пайыздық мөлшерлемесі 82,5 немесе 82-ден жоғары алғандарыңыз дұрыс. Өйткені сол кезде ол таза табиғи сарымай болып саналады. Және торт жасаған кезде, пирог жасаған кезде дәл осындай сарымайларды қолданамын. Сол кезде біздің жасаған тағамдарымыз өте табиғи және пайдалы болып шығады. Бұл жерден мен сүт және кефир іздеп жүрмін. Әдетте сүтті мен киргизский сүттер өте табиғи келеді. Олар жарамдық уақыты шамамен 3-4 күнге ғана жарамды. Сондықтан олар табиғи болады. Сіздерге де кеңес берем дәл осындай маркадан сүт немесе айран алуға. Йогурт алдым. Бұл перекус уақытында бізге фруктыларды араластыруға керек болады. Сулугуни сырын іздеп жүрмін, бірақ бұл жерден таппадым. Сулугуни сыры бұрындары болатын, қазір яғни сыртқы оформлениесі өзгеріп кеткен. Қазір және сыр алдым, фетакса. Бұл бізде яғни әртүрлі салаттарға қосатын боламын. Сулугуни сырының басқа түрін алдым, сонымен қатар творожный сыр алдым. Творожный сыр бұл таңертең бізде нанға жағып жегенге өте пайдалы. Мен зеленмен қосылған түрін алдым. Және сулугуни сыры. Бұл жер мен дүкендегі ең сүйікті жерім, яғни бұл жерде шұбат, қымыз, айран барлығы сатылады. Мен әдетте шұбат пен қымызды осы жерден аламын. Өте пайдалы, және маған өте қатты ұнайды. Келесі отдел енді бізге алу керек болады. Куриное филе, тауық еттері, тауықтың төс еті және аяқтарын алу керек болады. Ол үшін бізге ет өнімдер бөліміне барамыз. Тауық еттерін мен әдетте Алел деген компанияныкін аламын. Тауық еттерімен негізі кез келген тағамдарды жасауға болады. Нан өнімдеріне келдік. Бізде арнайы кесілген нан және қара нан алдым. Тостер жасағанға өте жақсы үйлеседі.
Достар, алдағы уақытта дәл осындай видеолардың көбірек болғанын қаласаңыздар, міндетті түрде комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Әрине, каналыма жазылуды да ұмытпаңыздар. Келесі бөлім ол бізде бакалея отделі, яғни бакалеядан мен бұл жерде кукуруза және горох алдым. Бұл бізде салаттарға және гарнирдің қасына берілгенге өте жақсы үйлеседі, сондықтан осы отделден алатын болдым. Үйде қара бұрыштың ұнтақталған түрі бітіп қалыпты, сондықтан сол отделға да келдім. Қара бұрыш іздеп жүрмін, бұл жерде жоқ екен, тек пиправа ғана. Қара бұрыштың басқа бөлімнен таптым, қазір көрсетемін келесі видеода. О, қара бұрышты наконец-то таптым. Енді маған қазір күріш және гречка алу керек болады. Негізі үйде бар, бірақ мен сонда да қосымша тағы да алдағы уақытқа деп алдым арнайы күріш және гречка. Бұл бізде өте пайдалы гарнирлар. Зубная паста алуға келді, химия отделіне. Зубная паста дәл осы марканың каналы, маған өте қатты ұнайды, және бағасы да өте қатты қымбат емес. Список бойынша достар, мен барлығын алдым, қалған ингредиенттер барлығы үйде бар. Енді кассаға келдік, кассаға келіп, кассадан осының барлығын төлемін жасайтын боламын. Достар, дәл осында видеолар сіздерге ұнаса, міндетті түрде комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Мен өте қатты қуанатын боламын, және алдағы уақытта көп деген осында видеоларды шығаратын боламын. Әрине, сіздердің қалауларыңыз бойынша. Маған өзіме қатты ұнады, өте ерекше. Сіздермен болған арайлым, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Осы жердегі видеоға түсіріп жүрген оператор жолдасыма рахмет.